Ал мінекей таулардың бәрін асып, қырларды асып, Лос-Сантос қаласына да жетіп қалдым. Мәс, саған тәк, мұна жерде кімдер тұру жеді өзі? Бұл жерде кег алушылар тұратын еді ол. Әгенде қазір осы жерде бір кег алушының үйіне кіріп шығайын. Мәс, саған Аяз ата деген анау жақтан келіп тұр. Мұна жердегі кег алушылардың барлығына өзімнің көлігіме сыйлықтар салба келдім. Мұна жерден түсе алам ба өзі? Тәк, ал түсіп көрейін, ақырындап көлігімді құртып алмасам болды енді. О, мәс, саған тәк, бәрі дұрыс сияқты. Ал енді мұна жақта кім тұрады екен бізде соны барып көріп қайтайық. О, қараңдар, достар, мына жерде флеш тұратын сияқты. Так, мынау флештің үйі ғой деймін, қазір барып. Иә. Так, мынау флеш екен, қазір осыған өзімнің сыйлығымды беріп қайтайын. Жаңа жылдық сыйлықты ема, мына жерде баласы екеу деген жаттығу жасап жатыр екен ғой. Так, ассалаумағалейкум, флеш. Мәссаған, сен кімсің? Мен Аяз атамын, саған келіп тұрмын мына жақтан сыйлық беру үшін. Балақай, саған сыйлық керек па? Алақай, Аяз ата, Аяз ата, ура, ура. Иә, балақай, мен саған қазір көлігімнен сыйлығымды әкеп берейін. Так, қазір осы жерде тұра тұрайын, мәссаған. Қараңдар, Аяз ата өзіне жаңа көлік сатып алды. Так, қазір осы жерден алып жіберейін. Опа, мінекей. Ал енді мына балақайға менің сыйлығым осындай велик. Қазір енді осы велосипедті мен оған сыйға тартайын, мәссаған. Кішкентай балақай осыны тие бала ма екен? Флеш қайда кетті, түсінбедім. Мәссаған, балақай, мінекей, қара, мына велосипед саған, мәссаған. Енді осы сенің жаңа жылдық сыйлығың болады. Ал әкең қайда кетті, түсінбедім. Әкем үйге кіріп кетті. Рахмет, Аяз ата, көп-көп сізге, мен қатты қуанып тұрмын. Мәссаған, жаңа жылдық сыйлығымды алдым, ура, ура. Иә, балақай, мә, кеттім енді достар, басқа жерге барып басқа кек алушыларды тағы да сыйлықтармен қуантып қайтайын. Мәссаған, әрбірінің үйіне кіріп шығуым керек енді. Көлігімді оталдырып алайын да енді ары қарата жолға шығайын. Лос-Сантос қаласында деген адамдар көп, бірақ та енді кек алушылардың үйін тауып алуым керек. Қазір оларға барып өзімнің сыйлықтарымды беріп қайтатын боламын. Так, мына жерде флештің жанында біреу тағы да тұрушы еді ғой. Оза жоқ, қазір үйі алыс емес. Мына үй сияқты, қазір осы жерге кіріп шығайын достар. Мына үй ғой деймін. Мына жерде кім тұратын еді? Халық па? Емана воротасы қайда кеткен, түсінбедім. Мінекей, мына жерде екен ғой воротасы. Қазір осы жерден кіріп достар оларға сыйлығымды беріп қайтайын. Мәссаған, так, мына жерде кім бар? Буаза жоқ достар, мен мына жерден шығып кеттім ғой. Көлігімді ендеше мына алдына қоя салайын. Осы жерге қояйын да енді барып мына жерде сыйлығын беріп қайтайын. Ал енді кірдім. Мәссаған, мына жерде Бэтмен баласымен бірге тұрады екен ғой. Отбасымен Бэтменнің үйі де жақсы екен былай. Достар, так, бай тұрады екен. Ассалаумағалейкум, Бэтмен, қалың қалай? Аяз ата келді, қара балақай, Аяз ата. Мәссаған, Аяз ата. Балақай, бері қара, саған сыйлығымды берейін. Мәссаған, балақайға жұмысты жасатып жатыр ғой мына Бэтмен деген, өзі жасамай ма? Кеттім мына жерден көлігімнен алып берейін. Ема, менің көлігім түрген ғой, біреу қағып кетті ма деп ойлап қалдым ғой. Мәссаған, так, көлігімді алға қарай жақындатып қояйыншы кішкене. Сосын кейін оның баласына да өзіне де сыйлығымды беретін боламын. Так, мінекей, балақай деген жұмысын тастап билеп жатыр екен. Мінекей, сыйлығымды алып алдым. Ал енді менің сыйлығымды көріңдер достар. Мінекей, осында екі шыршаны оларға сыйлыққа сыйладым. Қалай балақай, саған ұнап тұр ма? Астындағы подаркаларды өзің аша берсең болады, жарай ма? Аяз ата, Аяз ата, рахмет сізге көп-көп. Рахмет, Аяз ата, келіп кеткеніңізге. Мәссаған, бізге сыйлаған сыйлықтарыңыз үшін де көп рахмет. Мына жердің сәнін келтіріп қалды ғой. Аяз ата, көп-көп рахмет. Ура, балақай, осылай билеймін мен бар ғой. Жақсы, ендеше мәссаған, енді Бэтменнің де отбасына сыйлығын беріп кеттім достар. Ал енді өзім ары қаратай тағы да басқа кек алушылардың үйіне барып сыйлықтарын тарту етіп қайтайын. Мына жердегі адамдар менен күдіктенбеу үшін мен де осындай көлікпен бірақ келдім. Менің көлігім жап жаңа. Ал енді қазір барып тездетіп мына жақтағы адамдарға да так, мына жердегі қызға да сыйлықты беріп кетейінші. База жоқ. Так, достар, так, қазір мен бұларға да бір бірден сыйақы тарататын боламын көшедегі адамдарға, бірақ бұлар мені жай Аяз ата деп ойлайтын сияқты. Қазір енді мына қызға бір букет гүл сыйлап жіберейін. Қараңдар достар, мына жердегі қызға гүл сыйлаған едім, қалай билеп жатыр. База жоқ. Қарындас, саған сыйлығым ұнады ма? Рахмет, Аяз ата, рахмет, рахмет. Бұл қызды қуантқаныма қатты риза болып тұрмын шыныменде. Енді қазір барып тағы да басқа кек алушыларға баруым керек. Ал достар, сендер болсаңдар осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып жіберіңдер. Содан кейін астында қызыл подписация кнопкасын сыр кнопкаға айналдырып жіберіңдер. Ал мен болсам бүгінгі видеода барлық кек алушыларға Аяз атаның сыйлықтарын тарту ететін боламыз. Бірақ та мен енді тез етіп өтіп кетейін. Ал енді мына жаққа барып қайтайын қазір. Так, мына үйде кім тұрушы еді? Е-мое достар, так,
қазір мына жерге кіріп шығайын, мына жерде біреудің үйі бар сияқты. Иә, достар, мына жердің воротасы емес, бұл есіктен кіреді екен. Так, қазір енді барып кіріп шығайын. Мына үйде кім тұрады? Емі мына жерде халық пен қыз халық тұрады екен ғой. Так, әңгімелерін естіп көрейін. Бозарық не айтып отыр екен, а? Қыз халық, давай мына жерде теннис ойнаймыз, давай-давай. Мәссаған қар жауып отқанға қарама, давай екеуміз ойнап шығайық. Иә, давай-давай, мына жерде ойнаймыз қазір. Мәссаған мен ойнағым келіп тұр. Жақсы болды ғой мына жерде ойнап отқанымыз. Мына кімге келіп тұрған? Мыналар мені көріп қойған сияқты ғой. Так, ассалаумағалейкум, қалайсың ей халық? Мәссаған достар, мына халыққа амандасып жіберейін. Аяз ата, ема, Аяз ата келген ғой. Қыз халық қара бізге сыйлық таратып жүрген сияқты. Иә, Аяз ата, қош келдіңіз. Так, қызым Мәссаған, мен сендерге сыйлықтар таратуға келдім. Енді бағана Бэтменға, сосын Флэшқа, баласына сыйлық таратып кеттім. Так, енді екеуіңе сыйлық берейін, енді сендердің бақа балаларың жоқ қой. Так, қазір мен көлігімнен барып осыларға сыйлығымды алып келейін. Менің көлігімде өте керемет сыйлықтардың бәрі жатыр. Так, бұл сиқырлы көлік былайша айтқанда. Так, опа, мінекей достар, алып алдым. Қазір енді апарып беріп жіберейін. Так, Имана екеуі деген мына жерде кәдімгі теннис ойнап отыр екен, бірақ бұлар өте қарапайым тұрады екен. Так, ал енді қазір бұларға беріп жіберейін сыйлығымды. Давай, давай, Аяз ата, бер. Аяз ата, көп-көп рахмет мына буферіңізге. Иә, так, осы колонка мен енді екеулерің осы жерде көңіл көтерсеңдер болады. Мінекей достар, мен бұл жерге халық пен қыз халыққа осындай керемет өлең айтатын буфер сыйлап кеттім. Колонка енді екеуі деген теннис ойнаудың орнына осы жерде би алаңын айналдырып жатыр. Ал енді қош болыңдар халық, мәссаған қыз халық, екеуіңе жаңа жылдарың жақсы өтсін. Рахмет. Давай, Аяз ата, рахмет сізге көп-көп. Ал достар, ендігі кезекте кімнің үйіне кіреді екенбіз? Ал ендеше бұл жердің бәрін жақсылап тұрып аралап шығатын боламыз. Лос-Антос қаласында барлығына сыйлықтар тарату менің міндетім негізінде, іздеп табатын боламыз. Мына жерде адамдар деген көп, барлығы деген жаңа жылда азық түлік алуға бара жатқан сияқты ғой, дастархан жаю үшін. Так, мынау кімнің үйі? Мәссаған, так, көлігімді осы жерге қоя салайын. Сыйлығымды өзімен бірге алып алдым. Ал қазір мына жерге кіріп шығайын. Есігі ашық екен. О, ашық тұр екен ғой. Кім бар мына жерде? Мәссаған, мына жерде бір бай тұратын сияқты достар. Қазір енді мына жаққа барып көрейін, мында біреу тұрған сияқты. Мыналар деген елес жүргізуші екен ғой. Базар жоқ. Ассалаумағалейкум, елес жүргізуші, жаңа жылың құтты болсын. Рахмет. Тоқта, мен Аяз атаны суретке түсіріп алайын. Елес жүргізуші. Давай, түсіріп ал. Мәссаған, мыналар мені суретке түсіремін дейді. Ал мені суретке түсіріп алыңдар соткаларыңа. Так, ал бұлар суретке түсіріп алған сияқты. Енді қазір мен сендерге сыйлығымды беріп кетейін, елес жүргізуші. Так, ал енді сыйлығымды қабыл ал, дайынсыңдар ма? Әрине, дайынбыз. Ал ендіше міне қазір осы жерге пайда болатын болады. Оп, мінекей сендерге сыйлығым. Аяз ата, рахмет. Мәссаған, мына жердегі шөптерді ору керек еді, жақсы болды ғой. Мәссаған, қайдан табам деп ойлап отыр едім. Иә, алақай, жақсы болды. Аяз ата, сізге көп рахмет. Енді сендер риза болсаңдар, мен де ризамын достар. Так, ал ендіше мен кеттім. Мінекей осындай шөптерді, газондарды жылатын аппаратты сыйға тарттым. Бұларға ема риза болып қалған сияқты. Менің шығатын жерім ғой, деп түсінбедім. База жоқ. Опа, мына жерден шығып кетейін. Енді барып басқа жерге барып қайтайын. Так, мына жерде кек алушылардың барлығына сыйлығымды беріп жатырмын. Ал ендеше қазір енді тағдыр қаратай сыйлайтын боламыз. Жаңа жылда қандай сыйлықтар алдыңдар, соны осы жерге видеоның астына комментарияға жазып кетіңдер. Аяз ата сендерге қандай сыйлықтарды тарту етті? Лос-Антос қаласы кішкене суытып бара жатқан сияқты, тездетуім керек. Менің қазір жылдамдатып барып бәріне сыйлықтар таратып шығайын. Так, мына жерде кім тұрушы еді? Базар жоқ. Мынау да біреудің үйі. Қазір осы жерде бір кек алушы тұрады, оған да өзімнің сыйлығымды беріп қайтайын достар. Мәссаған, ема мінекей, бірақ түсіп жатыр ғой мынау әйелі сияқты. Қазір барып айтып қайтайын. Қалдарың қалай қызым? Мәссаған қарамайды ғой. Базар жоқ. Айта беріңіз Аяз ата. Иә, маған мұндай жаңа көлік керек, менің көлігім істемей жатыр. Сен кімнің әйелісің? Түсінбедім. Базар жоқ. Мына жерде мынау қызметші сияқты. Ал ендеше мынау деген бізде қара қабыланның әйеліне ұқсап тұр достар. Аяз ата келген ба не? Бәсе, қара қабыланның үйі екен ғой мынау деген. База жоқ. Ендеше қара қабыланға мен мына жерде әйеліне жаңа көлік тимей, мына көлігі істемей қалған сияқты, соған сыйлығын беріп жіберейін. Қош келдіңіз Аяз ата. Рахмет. Мәссаған, қазір енді саған өзіңе сыйлық, қандай сыйлық керек? Маған әйеліме көлік сыйға тартсаң жетеді сол. Болды, қазір мына жерге бір жаңа көлікті шығарып жіберейін.
Так, ал мінекей сендерге менің жаңа сыйым үстің бәрі қар болып қапты ғой, енді менің жанымда жүрген соң мәссаған. Анау жақтан алып келдім бүткіл қар жерден. Ал мына көліктерің құтты болсын, қарағаблан. Рахмет, рахмет, Аяз ата, сізге көп-көп, бізге сыйлықтар таратып жүргеніңіз үшін көп-көп рахмет. Иә, так оқасы жоқ, енді ше мен қазір енді кеттім, ал давай енді қош бол. Так, достар, мына жерге отырып алайын. Аяз ата, мен де сізбен бірге барсам бола ма? Ма, қарағаблан, менімен бірге барам дейді, достар, жарайды, қарағабланды бірге алып кетейік. Басқа кек алушы достарының үйіне барғысы келіп тұрған сияқты. Так, мінекей шығып бара жатырмыз. Енді қазіргі келесі кезекте басқа кек алушының үйіне барып қайтатын боламыз. Қарақаблан, әңгімеңді айта отыр енді. Сол Аяз ата, әңгіме жоқ. Бізде жаңа жылда осылай қарсы алып жатырмыз отбасымызбен. Иә, дұрыс екен. Мәссаған, ендіше мен сендерге осы жылы осындай керемет сыйлықтарды тарту етіп жатырмын. Так, сен маған кек алушылардың үйін бәрін айтып отыр, жарай ма, қарақаблан? Жарай, жарай, Аяз ата, жүре беріңіз. Жүре беріңіз, қазір мен сізге өрмекші адамның үйін көрсететін болам. Ал ендіше достар, біз өрмекші адамның үйіне қаратай жол тарттық. Ема, давай-давай, көлік тезірек жүр. Мәссаған. Ой-ой, Аяз ата, қазір мына жерде солға бұрылыңыз, ол мына жерде көп қабатты үйдің бірінде тұрады. Мәссаған, ол қаланың ішіне көшіп кеткен дейсің ғой, так мына жерде тұратын сияқты. Қазір енді оған барып өзіміздің сыйлығымызды беріп қайтайық. Ей, өрмекші адам, мына жақта сияқты ғой. Өрмекші адам? Мінекей, мына жерде бірінші қабатта тұрады екен ғой, өрмекші адам. Мен қарағаблан, бер кел. Ей, өрмекші адам жерде тұрады. Аяз ата, Аяз ата, ема, Аяз ата, ертіп келдің бе, қарағаблан? Иә, Аяз ата, ертіп келдім. Қалай қарайсың, енді саған сыйлық беремін дейді. Мәссаған, қандай сыйлық ол, түсінбедім. Мына жерге шық, бер кел. Қандай сыйлық бересіздер маған? Так, қазір мінекей дайын бол, мына жерге ортаға шығаратын боламын. Қара мінекей, мынаның бәрі саған, өрмекші адам. Енді сен осы жерде дүкендегі заттарыңды сатып ақша тапсаң болады. Рахмет сізге, көп-көп, Аяз ата, жақсы болды ғой, мен қазір ақша қалай табатынын білмей отыр едім. Мәгенді мыналарда осы жерде көшедегі адамдарға сатып жүрсем, бәрі сатып алады. Иә, мәссаған, өрмекші адам саған жақсы сыйлық берді. Саған қандай сыйлық берді, қарағаблан? Әйеліме көлік сыйлады. Ема, көлік? Базы жоқ, менде көлік сұрауым керек еді. Жарайды, қош болыңыз, Аяз ата. Жақсы, мәссаған, кеттік. Ал қарағаблан, сен менің жанымда әлі жүресің ба? Иә, Аяз ата, мен сізбен бірге жүретін боламын. Мәссаған, өрмекші адамды сыйлығын беріп кеттік достар. Оған ақша керек болып тұрғандықтан оларды сатып өзі ақша табатын болады. Ал енді қарағаблан, біз кімнің үйіне барамыз? Аяз ата, осы жаққа қарай жүре беріңіз, қазір өзім айтатын боламын. Ал ендеше кеттік. Аяз ата бізді ең соңғы кек алушының үйіне баратын болады. Содан кейін менің уақытым біткен сияқты бүгінгі күнге. Осы жақта ма, қарағаблан? Иә, Аяз ата, қазір мына жақтан солға бұрыласыз. Так, ал достар, біз деген мына таудың басына бірақ шықтық. Бізді қарағаблан осылай алып келе жатыр. Мына жерде кім тұрады екен? Ема, мына жерде бір бай тұратын сияқты достар. Қазір енді бұл жерді барып көріп қайтайын. Мәссаған, мына таудың басында таза ауада осындай жерде ема, мына жерде тіпті суретке түсіріп жатыр. Қашыңдар, өтіп кетейін. Так осылай өтіп кетеміз. Так, мына жерде қызметшілері бәрі көп екен, барып айтып қайтайын. Мына жерде кім тұрады? Ема, мында тор тұрады екен ғой. Аяз ата, қош келдіңіз. Үйіме келгеніңізге қатты қуанып тұрмын. Иә, так мен сендерге сыйлық тарату үшін келдім. Келгеніңіз қандай жақсы болды. Қазір енді саған осы жерге сыйлығымды шығарып жіберейін. Тор, саған негізі қандай сыйлық керек? Аяз ата, маған екі мотоцикл сыйласаңыз дұрыс болар еді. Мотоцикл? Мәссаған, екіншісін не істейсің оның? Оның екіншісі менің әйеліме. Мәссаған, тордың әйелі бар екен ғой, айтпақтай. Так, қазір ендіше торға әйелі екеуіне осы жерге жаңа мотоциклдарды шығарып берейін. Содан кейін біздің бұл ең соңғы қонағымыз сияқты. Қандай керемет мотоциклдар саған сыйлап жатырмын, Тор. Аяз ата, рахмет. Мен сізден екеу ғана сұрадым ғой. Жоқ, үшіншісі саған жарайды, балаң үшін сыйлыққа беретін боламын. Рахмет сізге, Аяз ата, көп, мен қатты қуанып тұрмын. Аяз ата, мен мыналарға отырып көрсем бола ма? Так, мынау менің мотоциклім сияқты ғой. Мәссаған, керек болса. Так, давай, бәрін тексеріп ал. Иә, Аяз ата, мынау деген керемет екен шынымен де. Мәссаған, қарандар достар, болғаны жоқ, мына үш дөңгелекті менің балама сыйлау керек сияқты. Қандай күшті мотоциклдар, бәрі өте керемет екен. Так, мынаған да отырып көрейін енді соңғы рет. Ал енді риза болып тұрған болсаң, Тор, мотоциклдарың құтты болсын. Ал ендіше біз кеттік. Қарағаблан, кеттік па? Иә, басеке, кеттік. Ал енді біз қарағаблан екеуміз өзіміздің жолымыздан ары қаратай қайтатын боламыз. Ал достар, біздің бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Біз болсақ кек алушыларға өзіміздің сыйлықтарымызды таратып шықтық. Ал енді мен өзімнің еліме қайтатын боламын. Ал қарағаблан, сен жолдан түсіп қаласың ба? Иә, Аяз ата, қазір ар жақтан түсіп қаламын. Ал достар, біздің бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Сендер болсаңдар осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып жіберіңдер. Содан кейін астында қызыл подписаться кнопкасын сыр кнопкаға айналдырып жіберіңдер достар. Ал енді келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.